Алматыдан арнайы ат терлетіп келген эстрада жұлдыздарының мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған кеш осындай мәзірде басталды. Мұндағы басты мақсат тағдыр тәлкегіне ұшыраған көңілі қаяу жандарға қолдау көрсетіп, қуаныш сыйлау. Сондай ақ қарттар үйінің өкілдері өз алғыстарында жеткізді. Қарта, біз бірінші қарттар үйіне келіп отырмыз. Келіп шақырғандарыңа рахмет. Бізді инвалидтерді көңілін көтеріп, қуанышқа бөлеп. Әуелеген әсеман шаттыққа толы шырайлар мұнда бәрі жанға жайлы еркін сарында өтті. Тіпті балақайларымыз бибилеп қосылып ән шырқады. Ақбота Керімбекова мен Сержан Али Әлбек Жамбыл жұртшылығының ыстық ықыласына дән риза. Аталмыш шараның шежеу өткізуінде қалайтындарын жасырмады. Соған орай осы күнді пайдаланып, бұның күндізгі уақытта үлкен аталарымызға, апаларымызға бір әдемі кеш сыйлау болатын. Мақсатымыз тек сол кісілердің көңілін көтеру. Бүгін Тараз шаһарында осындай кереметтей қайырымдылық кеші өтіп жатыр. Қарттарымызға, ақсақалдарымызға, апаларымызға арналып. Енді өнерде жүргеннен соң осындай елге, халыққа қызмет ету керек. Сондықтан да әрқашанда, әрдайым ақшамен емес, ақылы да емес, бұлай ақысыз да осындай аналарымызға, әкелерімізді бір қуантқанның өзі, солардың бір батасын алғанның өзі бізге үлкен мәртебе. Тараз қаласы әкімдігінің қолдауымен өткен шарада өңірлік жұлдыздарымыз да өнер көрсетті. Ал аймақтағы атқамінерлер болса, аталмыш жандарға бір күнді қуаныш сыйлағандарына мәз. Дина Али, Ермек Кеншімбек, 77 News.